Ал достар, мынау өткендегі өзімнің поляда өсіріп жатқан құлпынайдан алған көшеттерім ойықты уже күніге басында болмағаннан кейін сол мұртшаларын кесіп алдым да осы қалтасымен, сөйттім осы теплицаға әкеп қойып қойдым жылыжайға. Міне содан бері кішкене өсті, уже тамырлап алған жақсылап, уже осы өткендегі сіздерге көрсеткен көшеттерім осындай өсіп жатыр. Уже тамырлап алған әжептәуір. Уже міне тамырлап, уже егуге дайын болып тұр. Қазір осыны енді арасында бір он шақты түп өлген негізінде, соны түгелдеуге қондыратын боламыз. Міне өстіп құлпынайды өзіңіз көшеттерін көбейтіп, осындай қарапайым түрде өстіп түп санын көбейтіп болуға болады. Яғни өзінен шыққан мұртты осылай мынандай торып дейді, кәдімгі дайын топырақ, құнарлы топырақ, магазиндерде сатылатын гүлдерге арналған сондайға арналған топырақ, соны осындай қалтаға салып өстіп мұртшаларын осы топыраққа батырып, өстіп екі аптаның үш аптаның ішінде осындай дайын көшет өсіріп алуларыңызға болады. Енді осыны қазір арасынан осы жүктердің арасында бір он шақты түп өлген жалпы теплицаның ішінде, соған қондыратын боламыз. Мынандай арасында бірең саран өлгені бар, жалпы осы он шақты түп өлген осы құлпынайды екі қоятын боламыз көшетін тісіне. Құны еккен кезде мынау мүмкін болса несін мынандай көшеттің мойнын көмбеу керек екен топыраққа, өйткені өрт қуат деп жатып, сол себепті жағы ол жерге дейін топыраққа көмбей, жан жағын қысып жақсылап отырғызу керек екен. Міне осы екі шыға бересіздер. Енді арасы гүлдеп жатыр, уже алдыңғы түйнектер мынандайда болып қалды. Уже алдыңғы түйнектер бұйырса бір жиырма күнде немесе бір айдың ішінде, мына жиырма күннің плюс минус ар жақ бер жағында уже пісе бастайды алғашқы түйіндер. Міне осылай өсіп жатыр құлпынайлар.